Bugün neyip tanış bop tır tüsünben, müyümde eşkim jok ko, jigitlerin bäri kayda ketip qalgan kege aluşlar. Bugün ne demalıs kün ba ne? Mäsan demalıs kün sıyaktı qoya, menin üyde ışım ısıp kepti qo, ne istesem bolat tüsünbedim. Jarayda endi birdeñe istep uaqtı ötküzü kerek, osı demalıs künni jek körem bar qo men. Jumıs istemeyim eşkandayda. Jarayda astığa tüsüp kelejin, bir remonttar jasa kerek şar, birdeñe istep kerek şar, bar bolsa kazır köremiz Doktor Strange. Mä mınau ne istep jür mına jerde Doktor Strange? Qo Doktor Strange men kişkine söylesip uaqtı ötküzeyin, ato ışım ısıp ketken qo, mäsan o ne istep otır tüsünben, tağda magiçkiy zattarın jasap otır ma? Doktor Strange kalay jağday? Tony Stark mırza, jaqsı, özüñiz kalaysız, ne istep jatsız? Bugün demalıs kün qo, uyqtamaysız ba? Uyqtap boldım men, şaşırıp kettim. Bugün bir deñe istep kerek, mä, menin işim ısıp ketti qo qattıqa. Sen üçin bir deñe söylesip semen äñgimelesin degen qo. Mä jerde istetin eş jumıstarım da joq. Aytpaqşı, sen aldın bilesin ba, qalıqta sen ötkenge jiberbedin qo? Solay men de solay jibere alasın ba? Tony Stark mırza, bilmeyim men de, siz endi onday eksperimentke dayınsız ba? Endi xalq mıqtı eken bilesiz qo? Mağan bäribir jibersenşi bir deñe istep endi. Men sol jaqqa barıp bir deñe istep qoyayın. Ato üyde işim ısıp kettim, bugün istetin eştiñe joq. Jarayt, Tony Stark mırza, biraq da abaylañız, o jerden sizge ketu oñaylık bolmaydı. Ol jerde sömüngizde siz özüñiz jañadan jasaytın bolasız. Jarayt, jasağa dayımın boldı endi, kak raz ışım ısıp bered. Ol jerde düşmandar bola ma? Men düşmandarmen töbelesküm kelip tur bugün, menin qattı ışım ısıp tur. Ya, erine bolat düşmandarıñız, sizdiñ özüñizdiñ sonday örvenderiñdi kötörseñiz bolat. Enşi ana jerge kire beriñiz. Mında ma? Ya. Al jarayt, bol kirdim al, davay mağa sattılık tile. Oy, kayda tüstüm men Doktor Strange, mınau kay jerge aparıp tastadıñ? Mäsan qorqınıştı qo. Tak, men kişkentey bala bolup ketmeşin men de, mınandai qorqınıştı bolat dep oylaған joq. Oybay, mäsan qay jerge tüstüm men? Toq jerge tüstüm ba? Tak, men endi kişkentey balamın, qolımda eşqanday aruje eştiñe joq. Tak, endi mağa ne istep kerek ar qaray? Endi men endi bir deñe istep özümniñ kostümdarıñ tapım kerek sıyaqtı qo, ya? Şını men de qorqınışlı jerge tüstüm, mınau kay jerde? Los Santos'tıñ bırıñğı jer ma? Joq, bırıñğı jer emas, kazirgi zamanğa oksaydı qo. Tony Stark mırza, ha? Doktor Strange sensin ba? Ya, Tony Stark mırza, siz öz orınına keldiñiz. Sen men өткен заманға жіберемін деп едің, ал қазір заманға ұқсайды ғой. Тони Старк мырза, менің экспериментімде бір қателіктер болған сияқты. Қандай қателіктер, айтса тезірек? Негізінде сіз өткен уақытқа түсуіңіз керек болады, бірақ та сіз альтернативный уақытқа түстіңіз. Ол қалай түсінді? Түсінбедім мен, бірінші рет естіп тұрмын сізді. Қысқасын айтқанда, осы жерде сіздің костюміңіз қазір басқа жаман адамдардың қолдарында солдар жасап жатыр. Сіз соны ұрлауыңыз керек болады. Сонда мен қарама-қарсы дүниеге түстім бе? Иә, дәл солай. Қазір кек алушылар жаман жақта болып кетті. Сіз соларды тоқтатуыңыз керек болады. Мәссаған, сонда бандиттер болып кеткен бе олардың бәрі? Керісінше болып кеткен бе сонда? Жарайды, Доктор Стрэндж, мен кеттім. Бар біз деп қойтам. Тони Старк мырза, сіз оларға қарсы шыға алмайсыз. Кішкентай баласыз, көрдіңіз бе? Сіздің қолыңызда ешқандай қару-жарақ бар. Сол үшін мен сізге осындай бита беретін боламын. Мына бита ғана ма? Жарайды, алып алдым ал. Иә, осы битамен сіз қазір костюміңізді алуыңыз керек болады. Міне, алып алдым битамды. Мына битадан басқа автоматта бірдеңе жоқ па не? Басқа ештеңе жоқ, менде ренжімеңіз. Бита ғана менің қолымда болды. Жарайды, соған да рахмет енді, бірақ та автомат болсын жақсы болар еді. Енді маған қиындықпен болады. Мына жерде бандиттер бар дедің ғой, так, жарайды, енді кеттім мен. Мәссаған, так, мына жерде мен өзімнің костюм тезірек табуым керек болады. Сол кезде мен ол бандитті тоқтататын боламын. Мә, сол мен негізінде ішім пісіп кетіп осы жерге түсердім. Мә, түскен өчета өкініп кеттім бар ғой. Қай жерде бар, мына жерде бір бандиттер бар деп еді ғой жаңа, так, кеттік, мына жерге түстім мен, көреміз қазір. Қазір осы жерде мініп көрейік, үстінде не бар екенін көреміз. Мә, сол мына жерде бандиттер бар деді, абайлау керек. Мына жерде не, жұмысшылар ма? Мына жерде жұмысшылар бар екен. Менің костюмім қайда екен, соны табу керек. Мә, сол мына жерде біреу автоматпен тұр ма, әлде маған көзіме көрініп тұр ма? Так, шынымен де бір көреміз. Мә, сол автоматпен тұр ғой бандиттер. Так, жарайды, осы жерде менің костюмім болу керек. Асықпай барамыз мына жерден. Менің костюмімді қалай жасап шыққан екен, иә? Кеттік, енді барып көреміз қазір. Мына жерден бір дауыстар естіліп тұр. Давай, тезірек барамыз, асықпай. Мә, сол менің костюмім ғой, шынымен де. Жарайды, асықпай барып ұрын керек болады. Мә, мына битамен қазір қалай барамын мен, ә? Тезірек костюмді киіп алуым керек. Мәссаған бандиттар. Мәссаған, так, мыналармен талдырамыз. Докторды өлтіру керек. Мәссаған, Доктор мырза. Так, костюм киемін мен тезірек. Міне, костюмді киіп алдым. Енді бұлар тісімен өлтіре берсін болды. Мәссаған, бұл азар жоқ, бұлармен өлтіртем. Бандиттардың да міне өзімнің костюмімді алып алдым. Енді мен смело жүре берсем болады. Мені енді ешкім тоқтата алмайды. Базар жоқ, мына костюм менің, шынымен де өзімнің костюмім мынау, ә? Мен соны бандиттер жасап тастаған ба? Так, кеттік, енді тезірек, енді барып мен қазір басқа дұшпандарды тоқтатуым керек. Ойбай, мына жерге соғып алдым. Мына костюм негізінде шынымен де басқаша екен менікінен қарағанда. Жарайды, кеттік, асықпай осылай басқарамыз енді. Енді мына жаққа баруым керек мен қазір. Так, енді кеттік тезірек. Е, мынау Доктор Стрэндж ба тағы тұрған? Доктор Стрэнджге барып сөйлесіп қайтайын. Міне, Доктор Стрэндж, сен айтқандай костюмді алып алдым. Жарайсыз, Тони Старк мырза, енді сіз барып дұшпандарыңызды тоқтатыңыз тезірек. Сол кезде сіз өзіңіздің уақытыңызға тезірек жетесіз. Ұмытпаңыз, сіз дұшпандарыңызды өлтірген сайын сіздің күшіңіз артады. Мә, саған жарайды, енші кеттім, саған рахмет көп көп. Давай, енді барып дұшпандарын өлтіріп қайтамын. Менің дұшпандарым қайда? Тезірек табуым керек. Мына жерден бір-екі дұшпан тапсам, содан кейін мен өзімді күшімді көбейтіп, еліме, өзімнің жеріме қайта берсем болады. Мә, саған. Мына костюмді бірақ та әлсіз қылып жасап тұр ғой бандиттардың. Осы қаланы аралаймыз кішкене. Менің дұшпандарым бар ма екен яқта? Жоқ па әлде? Мына жерде бір дауыс естіліп тұр ғой. Так, түсінбедім, мына жерде біреу мені атты ма? Ей, мә, саған не болды? Кім атып отқан маған? Мынау кім еді тағы да? Түсінбедім, мынау менің дұшпаным шықты ғой әйтеуір дегенде. Ойбай, мынау мені көзімді құртты ғой мынау. Так, абайлау керек. Ей, мынау кім еді? Мә, мынау маған ұқсайды ғой мынау. Мынау менің зомби түрім ба мынау?
Tava yesim jıyıp alayım ben. Qayda o? Көрмей тұрмын бар ғой. Мына жерде тұрып тұр екен ғой, мен саған керек болса. Тек қазір мына бұрышын шығарам мен. Әмма саған базар жоқ па? Маған ұқсайды ғой, кәдімгідей. Мен зомби тұрмын ба сонда? Мен саған керек болса. Тек мынаны кім жасаған екен, мен дұшпандар жасаған сияқты ғой. Қазір бұрышын шығарам мен. Мәсе мен осы жерді осылай тоқтатам қазір. Судың астына кіргізіп тастау, су көзі мынаның күші істемейді. Мына ракета мен атты базар жоқ. Тек мынау әлі тұр ма не? Мен саған иманым базар жоқ, мынаның күші көп қой кәдімгідей. Ей, тұра тұр, мен саған ракета мен атам тосылай. Өлді ме, өлген жоқ па? Мен әлі өлген жоқ па не? Мен саған менің зомби түрім ғой, кәдімгідей. Бұл альтернативный өмірде шынымен де басқаша екен бәрі. Мен сені зомби болып кеткен ба, мына өмірде сонда басқаша өмір екен. Мен саған керек болса, мен саған, мен қазір дәл қазір алып тастаймын осылай. Бүткіл күшімді бәрін азат етсем мен қазір. Мен саған керек болса, мынау әлі тұр ма, түсінбедім. Ема, базар жоқ, мынауын қараңдар. Мынау менің зомби түрім ғой мынау кәдімгідей. Альтернативный өмірде мен осыны зомбиге айналып кеткен сияқтымын. Жарайды, мен қазір күшім бере ме екен, көрейік ал. Мен саған мынау маған күшін берді ма? Ема, менің артыма қанат шығып кетті ма сонда? Жарайды, енді осы қанатпен қазір өзімнің күшімді көремін. Менде шынымен де мықты күш пайда болды ғой, базар жоқ. Кетті, менде қазір келесі дұшпанды өлтіріп қайтайын. Менің дұшпандарым бар ма екен мына жерде? Айтпақшы, кек алушылардың бәрі жаман болып кетті деді ғой, сол мен қазір тоқтатпасам болмайды. Мына жаққа барып көрейік, мына жақта біреу жүрген сияқты. Мен бірдеңені анықтап тұрмын бар ғой. Мынау кім, мынау өрмекші адам ба, кім мынау? Так, өрмекші адамға ұқсамайды анау. Мә, сонау Веном ба анау? Е, мына Веном жаман болып кеткен ғой тоже. Жарайды, Веном тоқтатпасам болмайды. Мә, саған Веном. Қазір Веномды өлтіріп оның күшін алатын боламын. Мә, саған мені ұстап алған ғой, базар жоқ. Жібере Веном. Мә, саған керек болса ана зұлым Веномды қазір көзім құртамын мен. Е, қайда алып баратсың мені? Жібер, жібер. Мен бандитпін, мен сенің көзіңді құртамын қазір. Жоқ, жоқ, сен кек алушылардың қатарына кіресің сен. Жібер, мен саған қазір өзімнің күшімді көрсетемін. Мә, саған керек болса, Веном, қазір мен сені өлтіремін мен. Қайда кетті болды, түсінбедім. Мә, менен тықылып жүр ма? Шынымен де Веном жаман болып кеткен екен, базар жоқ. Мә, саған керек болса, ойбай, мынау мені ұстап алды. Ей, жеме мені. Мен абайлау керек, қазір мен етім жеп тұрсам мүмкін. Мә, қайда ұшырып жіберді, мынау базар жоқ. Веном, мен сені қазір тоқтатамын мен. Ойбай, мынау, мә, мені ұрып жатыр кәдімгідей. Тезірек мынаны қазір көзін құрту керек, сол кезде мен оның күшін алып алатын боламын. Мә, саған, ё-моё. Осылай атып жүреміз тағы да. Қайда кетті мынау, өлді ме, өлген жоқ па? Мен әлі өлген жоқ қой. Так, жарайды, мына жаққа алып кетейінші мен мұны. Мә, мынау кәдімгідей өмірімді азайтып жатыр бар ғой. Оған енді осындай аспанда тұрып өлтіру керек сияқты бұны. Так, жерге қонса мені ұстап алатын сияқты. Қайда ол, мына жақта екен ғой. Мә, соған да. Мә, соған керек болса осылай лазермен атамыз. Ә, ұсталдың ба? Қазір енді точно бітіш боласың. Так, өлді ғой дейме? Мә, соны айтыр дегенде Веном тоқтаттым. Так, енді Веномның күшін алып алайын мен тезірек. Қандай күш береді екен маған, Веномнан? Так, маған қандай күш берді, түсінбедім. Мынау қандай болып кетті, мен қолыма пышақ берген ба? Так, жарайды, енді барып келесі дұшпанды өлтіретін боламын. Мә, соған мен басқаша күшке ие болдым ғой кәдімгідей. Қандай күшім екен, көрейік ал. Мә, мен базар жоқ атып қоямын ғой. Так, менің дұшпаным кім болар екен тағы да көрейік ал. Бірақ та мен жақсы төбелесетін сияқтымын осы қылышпен. Ал кеттім, ал барып көріп қайтайын кім екен менің дұшпаным келесі. Танос мырза, сізге айтатын жаман жаңалығым бар. Осы қалаға темір адам кепті, бірақ та жақсы темір адам екен. Түсінбедім, не дейсің? Темір адам біз жақта еді, ол жақсы жаққа көшіп кеткен ба сонда? Жоқ, ол басқа әлемнен кепті, соны естідім мен. Қазір ол өзінің күшін алып апты, енді қазір сізді тоқтатуға келе жатыр екен. Мә, саған мені тоқтатам дей ма ол? Мені ешкім тоқтата алмайды. Қайда ол? Шақыр қазір, барып өлтіремін мен оны, темір адамды. Сонда мен осы дүние жүзін басып алып едім, оның әлемінде мен әлі сонда әлсізмін ба? Иә, иә, дәл солай. Ол альтернативный өмірден кепті. Ол жерде кек алушылар жақсы екен. Қалай сонда? Мә, мен миыма сыймай кетті оның бәрі. Жарайды, енді сонда да қазір мен темір адамды тоқтатуым керекпін тезірек. Енші тапсын мені өзі. Сонда менің келесі дұшпаным кім, түсінбедім? Мә, саған соны түсінбей жатырмын. Мынау кім тағы да? Темір адам деген сенсің ба? Иә, Танос, сен тірісің ба не? Мә, саған. Ә, бәсе, осы қылышты маған сол үшін берген екен ғой, сен тоқтату үшін, ә? Мә, саған керек болса, Танос, қазір мен сені өлтіремін. Мен қазір сені құртамын, темір адам. Сен мен жақта боласың, түсіндің ба? Мә, саған қазір мен осы пышағыммен сені өлтіретін боламын. Мә, саған базар жоқ, қазір мен сені тоқтатамын. Менің қылышым базар жоқ, керемет қой. Қаттығып аламын сол сәт. Мә, саған. Мә, керек болса. Сенде де мен сияқты қылыш екен, ә? Қайдан алып алдың менің қылышымды? Мен өзім оны таптым. Мә, саған мен дұшпандарыма тоқтатамын осылай. Ема, қазір менен тоқтатпасам болмайды, мынау кәдімгі күшейіп кетті ғой. Сол кезде мен өзімнің әлеміме қайтамын. Мә, саған керек болса, бағана бізге доктор Стрэндж айтты ғой, осы дұшпандарыңмен тоқтатсаң ғана қайтасың деп. Так, жарайды, енді мә, саған керек болса. Ема, менің күшімді азайтты ғой кәдімгідей. Мә, саған керек болса, Танос, мен сені қазір өлтіремін бәрібір. Мә, саған мен тезірек өзімнің әлеміме қайтпасам болмайды. Осылай тоқтатпасам керек. Мә, қайда кетіп қалды, ұшып кетті ма?
Нанын канча өмүрү бар, түшүнбөйм эле, өлмөйт го мунун базар жок. Желединде осында ракета менен иш казасы өзү токтойт жер, э? Мен саны не истеп кеттим, мени кадимди күчүн азайтса турум керек, мен казыр бронямдан айрылып калмасам болот, базар жок, мен ошотуп отур кадимди. Мына алемди таанышын менде күчтүү экен, бирок мен өзүмдүн алемди муну мен жеңген болот. Мен саны керек болсо, ойбойно не истеп турду мени. Улар жаман го мунун, мен саны инче мен десе оролам, сен түшүндүң бе? Кайда качпасын, бер кел берем, мен саны керек болсо. Мен ё-моё. Сені осылай өлтіретін болам қазір. Мен саған өзімнің ракетамды қолданам. Мен саған керек болса Танос, Танос, мен ал. Танос, сен тоқтатам, мен сен осы әлемді де басып ала алмайсың. Өлді ма? Мен саған өліп қапты, база жоқ. Ема, мен өзім мықтыға айналдым. Нуб едім, мықтыға айналып кеттім, база жоқ. Енді бұдан қандай күш береді екен маған, көрейік ал. Мен база жоқ, ей, менің күшім асып кеткен бе кәдімгідей? Мен саған керемет күш болды ғой, база жоқ. Мен дәу өткен бе, халық бастардың костюмі емес пе? Мен саған мен шынымен де мықтыға айналдым, бүткіл дұшпандарымды тоқтаттым, енді осы әлемді де Таностан да құтқардым ғой, база жоқ. Енді болды, мен өзімнің әлеміме бара берсем болады, бүгінгі күнім ішім ысып береді, әйтеуір дегенде осындай қызықты болды, өмірім енді мен бара берсем болады. Доктор Стрэндж, қайдасың? Келсеңші, доктор Стрэндж. Доктор Стрэндж қалай шақырады, өзі айтып өтіп келемін деп. Алып кетпедім мына жерден, болды, мен өзімнің әлеміме барғым келеді. Мен мұндамын, Тони Старк мырза. А, мына жерде келсің ғой, алып кет, болды, мен дұшпандарымды бәрін өлтіріп болдым, қара, мен өзімнің мықты костюм алып алдым, көрдің бе қалай дамытып алдым? Бе, сіз шынымен де керемет екенсіз, енші кеттік өзіміздің әлемімізге. Иә, давай, давай. Так, келдік па не? Иә, келдік, болды, шеше беріңіз костюміңізді. Мен саған өзім үйімді сағынып кеттім ғой, болды, мен бармаймын ондай жерге. Ішім пысып кетсе де қой, мен костюмнен түсейін. Так, костюмнен шештім, терлеп кеткенсің ғой, шын, ана костюм шынымен де мықты екен, көрдің бе, мен басқа әлемнен алып келдім, болды, енді мына менің подаркам болады. Иә, Тони Старк мырза, сізге ұнады ма ол саяхатыңыз? Ұнады, ұнады, бірақ та дұшпандар шынымен де мықты екен ол жердің. Мен саған қорқып кеттім, мен кәдімгідей жалғыз өзім төбелесіп. Иә, ол жерде дұшпандар шынымен де мықты болып кеткен, ол басқа әлем ғой сондай. Иә, оның бәрін түсіндім, бірақ та маған жақсы оқиға болды, сол жерге барғанымда жақсы болды, осындай костюм алып алдым, енді мына костюмді мен өзіме қалдырып қоямын. Ал арада бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды, астыңа түсіп лайкыңды міндетті түрде басып жібер, содан кейін арнаға жазылмаған болсаң енші қызыл подписаться деген кнопканың үстінен басып арнаға жазылып кет, родной, сол кезде сен видеоларды бәрінен бұрын бірінші болып көретін боласың. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош бол, родной.